Саламатсыздар ма? Бүгін біз 3-ші және 4-ші дәрістерді біріктіре қарастырамыз. Дәрісіміздің тақырыбы мобильді қосымшаларды құруға арналған платформалар. Яғни қазіргі кезде осы мобильді қосымшаларды құруға негізделген қандай платформалар бар, қандай платформалардың көмегімен құра аламыз деген сұрақтарға жауап аламыз. Жоспар бойынша келесі сұрақтарды қарастырамыз. Бірінші, мобильді қосымшаларды құру платформалары. Яғни жалпы қандай платформалар бар, соның ішінде үздік мобильді қосымшалар платформалары қандай екендігін соларға тоқталып өтеміз. Негізгі әдебиеттер тізімі берілген қосымша және интернет әдебиеттерімен қосымша интернет ресурстармен, қосымша әдебиеттермен сіздер пәннің бағдарламасы силабустан таныса аласыздар. Жалпы, технология мен бизнес әлемінде көптеген жағдайлар болып жатыр. Ақпараттық технологиялар, әсіресе мобильді технологиялар және қосымшалар жасау қарқынды даму үстінде. Жетістіктер мен инновациялар бұл ақпараттық технология индустриясын ең серпінді ареналардың бірінде айналдыратын негізгі драйвер деп атасақ та болады. Мобильді қосымшалар секторы таңғаларлық қысқа уақыт ішінде бірнеше есе өсіп отыр. Бұның барлығы осы мобильді қосымшаларға, мобильді құрылғыларға деген сұраныстың артуынан туындап отыр. Бүгінде өнімді сататын немесе тұтынушыларға қандай да бір мақсаттарға қол жеткізуге көмектесетін, немесе кез келген қызмет түрін ұсынатын, немесе ақпарат тарататын кез келген компания өз клиенттеріне қол жетімді болатын қосымшаны жасады және оны әрі де дамытып, дамыту жағын ойластыру үстінде. Әрине, қосымшаның функционалдығын және оған қосылатын қажетті ресурстарды мұқият зерттеу қажет. Бірақ, сіз жұмыс істейтін технология сіздің нақты қажеттіліктеріңізге байланысты таңдауы керек екенін ұмытпауымыз керек. Мобильді қосымшаларға арналған бір қатар технологиялар мен құралдар бар. Олардың негізінен белгілі бір платформа үшін, немесе платформалық қосымшалар үшін әзірлеу үшін негізінде қолданылып отыр. Платформа, бұл жерде айтылып отқан платформа дегеніміз, бұл мобильді құрылғылардың, құралдардың, қосымшалардың экожүйесі. Яғни бұл әдетте оның операциялық жүйесі мен анықталады. Платформа жасақтаушылары Google, Apple, Microsoft, тағы басқа сияқты ірі компаниялар болып табылады. Олардың әр қайсысы құрылғылар өндірушілеріне лицензия беретін операциялық жүйелер жасайды. Кейде олар құрылғының дизайнері болады алады. Құрылғыны өндіруші сәйкесінше алдын ала орнатылған операциялық жүйемен құрылғыларды, негізінен смартфондар мен планшеттерді құрастырады және ол құрастыруды одан әрі дамытады. Содан кейін бұл құрылғылар тұтынушыларға, яғни қарапайым пайдаланушыларға сатылады, немесе бір айлық лицензиясыз бір ай негізінде демо версиясы қолданысқа ұсынылады. Платформаға арналған қосымшаларды сатқысы келетін әзірлеушілерге қолдау көрсету үшін олар SDK, API және басқа да құралдарды жариялауға жеңілдету үшін жариялап отырады. Сонымен қатар әзірлеушілер өз қосымшаларын жариялай алатын және пайдаланушылар оларды көріп, қарап, қолданып, жүктей алатын ресми қолданбалар дүкенін іске қосуы мүмкін. Осылайша қолданбалы экожүйе платформасының айналасында үлкен бір байланыс орнатылады. Google-дың
Android операциялық жүйесінің қазіргі уақытта әлемдік нарықтағы ең үлкен үлеске ие екенін бәріміз білеміз. Ол 86,1% құрап отыр. Apple iOS-те 13,7% бар. Және екінші орында осы Apple тұр. Әрі қарай қалған шамаменен 0,2% барлық басқа жеткізушілер өзара бөлісіп отыр. Оған Microsoft корпорациясының Windows Mobile, BlackBerry OS, Tizen OS, Sailfish OS, Urbanity Touch деген сияқты корпорацияның осы өнімдерін жатқызуға болады. Әлемдік құрам кейбір елдерде айтарлықтай өзгеруі мүмкін. Мысалы, Ақшта Android-тың 53,4% және iOS-тың 44,5% үлесі бар. Бұл жалпы нарық үлесінің айтарлықтай айырмашылық бар екендігін көрсетеді. Егер сіз белгілі бір нарықты мақсат етіп қойсаңыз, олардың қай платформаны көбірек қолданатындығын анықтау үшін мақсатты демографиялық жағдайды зерттеген дұрыс болар еді. Яғни, әрбір елдер өздерінің қолданысына ыңғайлы үшін өзінің қаражатына байланысты әртүрлі операциялық жүйелерді, мобильді құрылғыларға арналған мобильді операциялық жүйелерді қолданып, соның пайыздық көрсеткішін көріп отырсыздар. Бүгінгі таңда мобильді қосымшалар нарығының қатысушысы болу үшін бұл үлкен қаражат пен ұзақ айлық жұмысты қажет етпейді. Бағдарлама жасаушылар бағдарламалық жасақтаманы кодтау дағдыларын сызақ, яғни қандай да бір бағдарламалау тілін меңгермей-ақ, бюджеттің шеңберінде жасауға арналған мобильді платформалардың кең спектрін ұсынады. Яғни сіз қандай да бір мобильді қосымшаны қолданғыңыз, құрығыңыз келетін болса, онда сіз қандай да бір мобильді қосымшаларды бағдарламалауға арналған мобильді қосымшаларды құруға арналған бағдарламалық тілді білмей-ақ, арнайы дайын орталарды, платформаларды қолдану арқылы сіз осы бағдарламаларды, қосымшаларды, мобильді қосымшаларды құра аласыз деген сөз. Осындай көп деген арнайы қосымшалар, яғни платформалар бар. Сондай платформаларға бүгінгі сабағымызда тоқталып өтеміз. Ол қандай платформалар, олардың тиімді жақтары, тиімсіз жақтары, ақысыз платформалар қайсысы деген сияқты сұрақтарға жауабымызды аламыз. Ең бірінші, сондай платформалардың бірі The App Builder деп аталады. Мына жерде көріп отырғаныңыздай, ол қандай сайтына кіруге болады. The App Builder.com деген .com сайтына кіру арқылы онымен танысып өтсеңіздер болады. Бұл өнімді қызметкерлер, тұтынушылар пайдалана алады, яғни кез келген тұтынушылар қызметкерлерге пайдалануға болады екен. Оны іс шараларда және жарнамалық ақпарат құралдарында ретінде қолдануға болады. Интернеттегі құралдар оқытуға немесе офлайн режимде жұмыс істеуге жарамды. Сіз қосымшаның құрылымын реттей аласыз және оны мазмұнын толықтыра аласыз. Осы Zap Builder арқылы сіз өзіңізге қажетті қосымшаны таңдап, құрып, офлайн негізінде жұмыс жасай ма, ол басқа негізде жұмыс жасай ма, әртүрлі жарнамалық ақпарат беретін орта дайындайсыз ба, сол өзіңізге қажеттінің таңдап, мазмұнын толықтырып, реттей аласыз. Мына жерде оның интерфейсі көрініп тұр. Бірегей кітапхана корпоративі бренд стилінде өзін-өзі сәндеуге және басқа да функцияларға арналған көптеген қосымшалар бар, көптеген мүмкіндіктері бар, соларды қолдануға болады. Бағдарламалық жасақтаманы әртүрлі платформаларға орнатуға болады екен. Құрылған бағдарламалық жасақтаманы қай платформада қолданғыңыз келеді, оны өзіңіз анықтап аласыз. Тағы бір орта, ол
AppRay.io деп аталады. Бұл бұлттық қызметтің бастапқы көзі Apache, Cordova, яғни кіріктірілген компоненттермен жұмыс жасайды. Ол әртүрлі REST API-ға қосыла алады. Бұлтты мәліметтер қорын қосуға мүмкіндік береді. Және оны көрсеткіштерді сақтау кезінде қосымшамен байланыстыруға да мүмкіндік береді. Бұның қандай сайтын беріліп тұр, оның интерфейсі өміне жерден көре аласыздар. Бұл қандай мүмкіндіктер бар екендігін осы сайтқа кіріп интерфейсімен танысып қарап өтсеңіздер болады. Бұл өзіңіздің плагиндеріңіздің құру қажет екендігін маңызды болып табылады. Сіз әзірлеушілер топменен, іскери пайдаланушыларменен және тұтынушылармен нақты уақыт режимінде ынтымақтастық орната аласыз. Яғни бұл жерде әзірлеуші, яғни дайындаушы, пайдаланушы, яғни тұтынушылар арасында өзара байланыс орнатуға болады. Тағы бір ортаны айта кететін болсақ, Game Salad деп аталады. Яғни Game Salad деп отырған әртүрлі платформаларға арналған ойындар жасауға және оны жариялауға мүмкіндік береді дейді. Осы ортаны, яғни gamesalad.com деген сайтына кіру арқылы сіздер түрлі мобильді ойындар құрастыруға болады және оны жариялауға болады екен. Соның ішінде iOS, Android, HTML5 және macOS осы орталарда жариялауға болады. Яғни сіздерді сүйреп апару интерфейсі сізге өте қиын болмайды. Кез келген нәрсені таңдап сүйреп апара отырып түрлі мүмкіндіктерін қарастыруға болады. Бұл жерде бағдарламалау біліміңізді қажет етпейді, тек қана оңай интерфейсі арқылы оңай сүйреп апарып іске асыра беруге болады. Және бұл Game Salad деген ойын қосымшасын жасаудан сахна мен актер редактор болады бұл ортада. Оның көмегімен актерларды сахнаға орналастыруға атрибуттар, бейнелер, дыбыстар және актерлер арасынан навигация жасауға болады. Белсенді қоғамдастық форумы бұл тәуелсіз ойын дамытушыларының көмегі мен кеңесіне қол жеткізуге болатын үлкен мүмкіндіктерінің бірі деп айтуға болады. Бұл ойынды құру үшін екі жоспар ұсынады. Бірі оқытушыларға арналған, бірі әзірленушілерге арналған екі мүмкіндігі бар. Бұл қосымшаны құрастырудың екеуде ешқандай код жазбай ойын құруға оңай жеңіл түрде жасауға құруға болатын орта деп айтсақ болады. Келесі бір ортамыз, платформамыз ол AppMarker деп аталады. Бұл AppMarker.com сайтынан қарап танысаңыздар болады. Ол кез келген адамға iOS, Android, HTML5 қосымшаларын кодтау туралы білмей-ақ қандай да бір қосымша әзірлеуге мүмкіндік береді. GIO қолтаңбаларын әзірлеудің негізгі платформасы болып табылады. Және ол 2009 жылы құрылған болатын. Оның жалпы кейіннен Infinity Monkeys деген компания сатып алып, оны одан әрі дамыта бастады. Яғни ол әлемдегі ең ірі қосымшаларды жариялауға мүмкіндік беретін платформалардың біріне айналып отыр. Ірі қосымшаларды жариялауға мүмкіндік беретін, көлемі жағынан үлкен қосымшаларды жариялауға мүмкіндік беретін платформа деп айтсақ та болады. AppMarker деген бұл сіз бірнеше қосымшалар жасай аласыз бұл ортада. Және оларды шексіз рет жаңартуға қажеттік туындаған кезде жаңартып отыруға болады. Және оған хабарландырулар жіберіп,
фотосуреттер, әртүрлі музыкалық файлдар, бейнелер, тағы басқа қажеттігіне қарай нәрселерді қосып отыруымызға болады. Бақылау тақтасы жасалған қосымшаларды бақылауға мүмкіндік беретінде мүмкіндігі бар екен. Келесі. Mobile Ready. Бұнда сіз басқа платформалар сияқты мобильді қосымшаларды құруға мүмкіндік аласыз. Бұл конструктор барлық медиа форматтарды қолдайды. RSS, Twitter, кілт сөздер Google News-тен автоматты түрде импорттай алады, және арнайы чатпенен жабдықталған. Қажет кезде осы чатқа жүгінсек болады. Бұл платформада Mobile Ready Connect-ті ақысыз жүктеу арқылы соңғы қосымшаларын пайдаланушының көзіне қалай көрінетіндігін алдын ала қарау мүмкіндігі бар. Және бұнда мазмұнды тасымалдау қосымшада веб-сайтта немесе блогта тікелей қол жетімді болады. Сіз қосымшаның сыртқы түрін өзгерте аласыз, және оның барлық платформаларда қолдана аласыз. Іске қосу аяқталғаннан кейін маркетингтік құралдарды қолдануға да мүмкіндігі бар екендігін. Келесі платформа қарастыратын бұл Business Apps деп аталады. Яғни businessapps.com арқылы сайтына кіріп қарап таныссаңыздар болады қосымша. Business Apps бұл шағын бизнеске арналған мобильді қосымшаларды оңай жасауға көмектесетін платформа. Яғни бизнеске негізделген қосымшаларды құраламыз бұнда. Бұл көптеген мүмкіндіктерді, соның ішінде кассаны, сатып алу себетін, пікірлер қалдыру, хабарламалар беру, динамикалық мазмұн, үшінші тарап интеграцияны, хабарландырулар, жан-жақты аналитика, синтез, талдау барлығын осын мүмкіндіктердің барлығы осы орта платформада қарастырылған екен. Сол мүмкіндіктерді қолдануға болады екен. Мына жерде сол Business Apps платформасының интерфейсін көруге болады. Қолданбалы интернетте тез жаңартып, ішінде барлығын Apple немесе Google-дан жаңартудың қажеті жоқ, осы ортада жасай береміз. Сонымен қатар Business Apps жарнамалық материалдар құрудың қарапайым әдісін ұсынады. Бизнеске байланысты жарнамалық материалдар да құруға болады екен. Business Apps платформасын пайдаланып, әдемі мобильді қосымшаларды қалай жасақтауға болатындығы туралы апта сайынғы вебинарлар өткізілетін вебинарларда және оқулықтар, мақалаларда көруге болады. Яғни осы ортадан қарап таныссаңыздар болады. Келесі мобильді қосымша құруға негізделген платформа GoodBarber деп аталады. Яғни goodbarber.com сайтынан сіздер қажет ақпаратты қосымша ала аласыздар. Бұл GoodBarber iPhone және Android қосымшаларын, сондай ақ оңтайландырылған веб қосымшаларды құруға арналған платформа екен. Сіз өзіңіз қосымшалардың кез келген бөлшегін, кез келген платформа үшін бір код жолынсыз басқара аласыз. Яғни бұнда да бағдарламалық қабілетінсіз кез келген адам осы жерде отырып оңай мобильді қосымшалар құра алады және оны басқара алады. Ең басында бірнеше дизайн шаблондары, көптеген керемет белгішелер бар, соларды таңдап, сол негізде жүзеге асыра аласыздар. Google Font-ке қол жетімділігі, яғни Google Font-ке соны пайдалануға болады. Сондай да мүмкіндігі бар екен. GoodBarber деп отырған бұл орта платформа жүйе қосымшасының барлық бөліктерін басқаруға мүмкіндік береді. Ол үшін айтып кеткенде код жазудың қажеттігі жоқ екен. Сайттың ақысыз мобильді нұсқасын орнату мүмкіндігі бар. Өте ыңғайлы түстер схемасы,
100-350 белгішесі бар. 600-ден асан қарптердің түрлері бар. Осылардың барлығын осы өзіңіздің қосымша құрған кезде қолдана аласыз. Жаңартулар визуалды есеппен бірге жүреді. Параметрлерде бейне, фото, аудио, әртүрлі шоу, слайд-шоулар, тағы басқаларды қосу мүмкіндігіне ие. Келесі қосымша ортамыз AppMatchain деп аталады. AppMatchain.com сайтына таныса аласыздар. Ол iOS және Android қосымшаларының кәсіби платформалары болып табылады. Интерфейстер барлық элементтерді және функцияларды, сондай-ақ әлеуметтік онлайн дүкендерде солардың қосымшасы ретінде қолдануға болады. Және бұл AppMatchain платформасы кәсіби отандық iOS және Android қосымшаларын құруға және дамытуға арналған қарапайым платформа болып табылады. Және бұл жерде де сүйреп апару, таңдау интерфейсін қолдана отырып, сіз көптеген функцияларды ұсынатын әр түрлі блоктарды біріктіруге болады. Ақпараттар, әр түрлі мәтіндік ақпараттар, фотосуреттерді, бейнелерді, тағы басқа нәрселерді қолдануға болады. Олар сонымен қатар қолданбаңызды Facebook, Twitter және тағы басқа интернет дүкендермен байланыстыруға болады. Қолданған нәрсеңізді солай тікелей байланыс орнатуға болады екен. Так, келесі платформамыз Showtime деп аталады. Showtime.com сайтынан қарап танысаңыздар болады. Дизайнерді тек толық мазмұнды басқаруға ғана емес, сонымен қатар жаңа қолданушыларды тартуға, оларға арналған әртүрлі құралдар қарастырылған. Мұнда сіз жарияланымдарды қадағалай аласыз, әртүрлі талаптарға арналған шешімдер жасай аласыз. Конструкторда көптеген нұсқалары бар. Қарапайым соларды қолданып, олардың әрқайсысы қолданыстағы мазмұн көздеріне ену мүмкіндігіне ие бола аласыз. Және көптеген мүмкіндіктерді осы ортада бар. Және осы мүмкіндіктер қарастыру арқылы жоғарғы табыс әкелуге негіз бола білді. Шотем нарықтағы ең жақсы өнімдердің бірі осы нарық қазіргі таңда. Және 2011 жылдан бері тұрақты түрде өсіп келе жатыр. Оның қолданушылары қолдану аясы, олардың тиімділігін білген адам осыны қолданып, осы ортаны қолданып келеді. Соңғы V5 нұсқаларында олар пайдаланушы тәжірибесін едәуір жақсартатын платформаны жаңартып отырды. Оларда көптеген опциялар, мүмкіндіктері бар, шаблондар бар. Сол шаблондарды қолдануға болады. Әр қосымшаға ерекше көрініс, ерекше мүмкіндік, басқаларға ұқсамайтын ерекшелік бере алады. Осы конструкторда жасалған қосымшаларыңыз әдемі ғана емес, оның функционалдылығы да өте жоғары болады. Бұл қолданбаны құру платформасы іс-шараларға қатысты қосымшалар үшін өте қолайлы. Сонымен қатар қауымдастықтар үшін де жақсы нәтиже беріп отыр. Пайдаланушы пікірлеріне фотосуреттерді social wall функциясымен бөлісе алады. Сондай да мүмкіндіктер осы ортада қарастырылып отыр. Шотем өз кодын жасаушыларға қол жетімді болады. Бұл оларға қосымша кеңейтімсіз жасау үшін көптеген бағдарламашыларды және конструкторға арналған көптеген функцияларды дамытуға мүмкіндік береді. Олар бұл салады әлі де болса артта қалып келеді, дегенмен оның мүмкіндігін
қарапайым қолданушылар үшін мүмкіндігін жоққа шығаруға болмайды. Тұтастай алғанда бұл ортаның дизайны, қолданушының тәжірибесі және шаблондары ның деңгейі жоғары платформаны, бірақ әлде платформада әлде болса қолданбаларды құруға арналған мүмкіндіктер шектелген, бірақ олар одан әрі оны дамыту үстінде десек те болады. Келесі платформа орта API деп аталады. api.com сайтынан таныса аласыздар. Бұл бағдарламалауды білмейтін, яғни бағдарламалау тілін білмей, және сөйте тұра ол осы ортаның көмегімен әртүрлі мобильді қосымшалар құруға болады. API бұл Google Play, Google App Store, Windows App Store деген сияқты кез келген дүкендерде жариялауға болатын мобильді қосымшаларды жасауға арналған өте керемет платформа десек те болады. API бағдарламаларды құрып, одан кейін оларды Google Play немесе iTunes-те орналастыруға болатын бұлтқа негізделген құрал болып табылады. Оларды жүктеудің немесе орнатудың қажеті жоқ. Түпкілікті нәтиже болатын бұл барлық платформалар үшін қолжетімді HTML5 қосымшасы болып табылады. Тексерулер нақты уақыт режимінде жүзеге асырылады. Хабарландырулар, жарнамалық нәрселер, ағымдағы аналитика, талдаулар жүргізу, GPS координаталарын қадағалау, жаңалықтар арнасын біріктіру сияқты көп деген мүмкіндіктер осы ортада қолжетімді болып табылады. API-дың ең мүмкіндігі жағынан пайдалы тиімді жері сізге жаңағы код жазудың қажет еместігі және кез келген нәрсені шертіп таңдап тұрып кез келген функциясын, опциясын іске қосуға болады. Сіз кез келген уақытта бірегей және жекелендірілген қосымшаны жасай аласыз, оңай жасай аласыз деген сөз. Платформаның ерекшелігі оның жүздеген таңғажайып ерекшеліктері, атап өтсе болады. Сіздер оның барлығын сіздер практикалық сабақты жұмыс жасау барысында көресіздер. Сіз олардың өзіңіз құратын мобильді қосымшаларға қосымшаларды әзірлеу кезінде таныса аласыздар. Бұған көптеген уақыттың немесе бағдарламалаудың немесе қаражаттың қажет еместігін айтуға болады. Бұл платформа сізге сенімді мәліметтер мен статистиканы алуға мүмкіндік беретін жергілікті кеңейтілген бақылау тақтасын ұсынады. Бұл сіздің қосымшаңызды қаншалықты танымал болған немесе сонымен бірге аудиторияңыздың сізге неге жақсы көретіндігін немесе ұнамсыз тұстарын білдіруге мүмкіндік береді. Қосымшаны жай ғана іске қосып, оны ұмытып кетуге болмайды. Ол жеткіліксіз болып табылады. Сондықтан сіз қолданбаңыз пайдаланушыларды қызықтырғыңыз келетін болса, онда оларды сақтап қалғыңыз келсе, қандай да бір функцияларды, батырмаларды немесе элементтерді одан әрі дамытып, соларды одан әрі жалғастырып, бақылап, толықтырып отыруға болады. Келесі платформа ол PhoneGap деп аталады. PhoneGap сияқты құралмен жабдықталған мобильді қосымшалар тұрақты көрініс пен сезімді сақтай отырып, бірнеше платформаны мінсіз жұмыс істеу қабілетіне ие десек те болады. PhoneGap.com сайтынан таныса аласыздар. Бұнда қуатты серверменен қамтамасыз етілген PhoneGap-пен жабдықталған, жасақталған мобильді қосымшалар басқаларына қарағанда жылдамдығы көптеу болады.
Оның көмегімен жасалған бағдарламалардың негізгі артықшылығы, олар HTML5, CSS3 және JavaScript-пен үйлесімді, яғни солармен бірге қолдана алады. Adobe-тің бұл тамаша құралы болып табылатын бірнеше платформаларға қол жетімді. Соның ішінде кең таралғаны Android, Windows және iOS осыларменен негізде жұмыс жасай алады. Осы танымал платформалардан басқа PhoneGap-пен жұмыс жасайтын операциялық жүйелер орталары бар. Symbian, Palm, BlackBerry, iTouch және iPad құрылғыларменен бірге жұмыс жасауға мүмкіндік беретін платформа десек те болады. PhoneGap бұл негізі GPS камераменен, динамиктермен, басқа да көп деген қосымшаларменен бірге жұмыс жасайтын, құрылғының ақпараттық сипаттамаларымен жұмыс істей алатын ақысыз ашық құрылым, орта платформа десек те болады. Бұл құралдың ортасы қосымшаның функционалдығын жақсартуға көмектесетін және сол арқылы мобильді қосымшаны жасаудың маңызды кезеңдерін көп уақытты үнемдеу арқылы көмектесетін көптеген кітапханаларменен біріктірілген орта десек те болады. Бұл әмбебап құрал өзінің икемділігі арқасында ерекше басқалардан ерекше болып табылады. Оны дайындаушылар мобильді қосымшалардың әр түрлі түрлерін айтарлықтай аз күш жұмсап дайындай алады. Келесі бұл Xamarin платформасы Xabr.com. Бұл ортада қосымша әзірленушілердің тағы бір танымал құралы болып табылады. Ол C-Sharp құралы десек те болады, сонымен байланысты. Құралдардың құрылымы ерекше болып табылады, өйткені ол әзірленушілер өздерінің жеке ID-лерменен, яғни интеграциялау даму орталарменен, API қолданбалы бағдарламалау интерфейстерменен және тілдерменен жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Яғни бағдарламалау тілдермен жұмыс жасауға мүмкіндік береді. Дәл осы сипаттамалар жиынтығы осы ортаның жергілікті қолданбалар үшін таңдаулы ортасы ете алады. Яғни бұнда басқа орталарға қарағанда бұнда міндетті түрде бағдарламалау тілін білу қажеттігі туындайды. Xamarin әртүрлі логикалық қабаттарды және әртүрлі платформалардағы деректерді қолжетімділікті қолданады. Бұл әсіресе жергілікті деректер офлайн режиміндегі және кескінді тану сияқты нақты мүмкіндіктер болған кезде дайындаушылар үшін пайдалы болады. Бұған дейін айтып өткенде бұл орта C-Sharp бағдарламалау тілінде құрастырылған, осы ортаменен тығыз байланысты және ол жалпы нет тілдік инфрақұрылымда жұмыс жасайды. Xamarin барлық үш негізгі платформалар үшін қосымшалар құралы ретінде кеңінен қолданылады, яғни Android, Windows, iOS операциялық жүйелеріне арналған мобильдік қосымшаларды құруға мүмкіндік береді. Бұл құрылғылардың ауқымды және сенімді мобильді қосымшаларын құруға көмектесетін көптеген құрылғыларда сапалы мониторинг пен функционалдылықты тексеруді қолдайды. Бұл мобильді құрылғыларда API орнатуға және олармен байланыс орнатуды және одан әрі оны байланысты басқаруда мүмкіндік беретін Mono Framework, Mono орта платформа. Оның пайдалы дамудың құралына айналдыратын бірегей ерекшелігінің бірі осы құралдармен жасақталған қосымшаларда басқаларға қарағанда жиі кездесетін қателері аз болуы және оны нарықта тезірек дамуына, қолдануына әсер етті. Құралда аз код
болады, бірақ оның өзінің кодтау қажет, яғни бағдарламалық кодтаудың білудің қажеттігін туындайды. Және бір ғана текст мәтін арқылы, код мәтіні арқылы барлық платформаның кодын үлкен тиімділікті тиімділікпенен тексерілуге мүмкіндік бар екен. Тағы бір платформа, мобильді қосымшаларды құруға арналған платформаның бірі Appsellerator, Appsellerator деп аталады. Appsellerator қолданбасының дизайнінде объектілерді оңай орналастыру үшін кіріктірілген, яғни сүйреп апару функциясы бар, және оның кіріктірілген hyperloop функциясы бар. JavaScript-ке, iOS және Android операциялық жүйелеріндегі жергілікті API-ға тікелей қол жеткізуге мүмкіндік береді. Бұл құрал веб тәжірибесін бірнеше операциялық жүйеге қосымшалар жасау үшін қолданатын ұйымдарға өте қолайлы болып табылады. Appsellerator бағдарламалық бағдарлама жасаушыларға кодтары аз сызықтар мен әртүрлі таңғажайып қосымшаларды жасауға мүмкіндік береді платформа. Және қосымшаларды әзірлеуді жылдамдатады. Және бұл кеңінен танымал қазіргі кездегі платформа дайындаушыларға, ұялы телефондарға, планшеттерге, тағы басқа да құрылғыларға өз қосымшаларын жасауға көмектесетін даму платформасы десек те болады. Құрал JavaScript, HTML, PHP, Ruby және Python сияқты тілдерменен үйлесімді болып табылады. Бұл құрал тек Twitter-де ғана танымал емес, басқа да орталарда қолдануға болады. Бұл құрал ай сайын 1000-нан астам жергілікті қолданбалардың негізгі ағынына айналып келеді деп болжануда, яғни оның қолдану аясы күнмен күнге көбейіп, кеңейіп отыр десек те болады. Бұл құралдың көмегімен жасалған қосымшалар толықтай құрылғыға негізделген болуы мүмкін, және сізге барлық деректерді құрылғыға да, бұлтта да сақтауға мүмкіндік береді. Қолданбаны құру кезінде бағдарламалаушы немесе жасақтаушы немесе дайындаушы тек негізгі болып саналмайды, яғни басқа да қарапайым қолданушылардың сұранысы, солардың қанағаттандыратын мәселелер жан жақты зерттеледі. Және бұл құрал сізге қолданбаны пайдалану туралы ақпараттың кейбір әсерлі көлемдеріне қол жеткізуге мүмкіндік береді. Олар дайындаушы және оны қадағалап, қолданбаның жұмысын одан әрі жақсартқысы келетіндерге тигізетін пайдасы өте зор болуы мүмкін. Оған нақты уақыттағы және тиімділікті талдау құралы болып танылатын Crash Analytic Scred және оны түзетуді қажет ететін нақты мәселелерді табуда өте пайдалы болуы мүмкін. Келесі орта платформа Ionic деп аталады. Ionic framework.com сайтынан таныса аласыздар. Бұл Ionic Frame SAS және CSS тілінде негізделген және кросс-платформалы болып табылады. Яғни ол әр түрлі операциялық жүйелерде жұмыс жасай алады деген сөз. Ionic бұл күрделі қолданбаларды әзірлеу үшін Angular, JS-мен біріктіруге болатын қарапайым құралдардың бірі осы Ionic болып табылады. Ionic негізінен гибридті мобильді қосымшаларды құру үшін қолданылады. CDK және толық ашық көзі болғандықтан Ionic веб технологияларды қолданатын гибридті мобильді қосымшаларды құруға өте ыңғайлы болып табылады. Соның ішінде CSS, HTML және SAS пен ғана шектеліп қоймайды.
Бұл ең алдымен интерактивті қосымшаларды құруға арналған ерекше және мүмкіндіктер беретін және қызметтері өте жан-жақты дамыған тамаша құрал орта десек те болады. Unique HTML, CSS, JS, CSS компоненттерінің мобильді құрылғыларға арналған құралдар мен қимылдарының тұтас кітапханасы қарастырылған. Тағы бір платформаны айтып өтетін болсақ, well, MouseSync деп аталады. Яғни бұнда сіз мобильді қосымшаларды құрып қана қоймай, ол SDK бағдарламалық жасақтама жиынтығы қарастырылған орта, стандартты веб бағдарламалауға негізделген тамаша құрал. Бұл құрал өте ерекше, себебі ол кітапханалар мен компиляторлар мен құрылғылар мен профильді құрылғы профильдер мен жұмыс уақыттар мен және басқа да көп деген пайдалы құралдар менен жабдықталған орта болып табылады. Бұнда PHP, JavaScript, Python, Ruby сияқты көп деген бағдарламалау тілдер менен үйлесімділік қарастырылған және ол жақында осы C, C++ бағдарламалау тіліне арналған IDE үйлесімділігін алды және Android, Windows Mobile және басқа да операциялық жүйелерден көптеген операциялық жүйелерден Linux сияқты операциялық жүйелерге осы байланыс орнатты соңғы кезде. Тағы бір мобильді қосымшаларды құруға арналған ортаны қарастыратын болса, осы Swiftik деп аталатын орта, swiftik.com сайтынан қарап танысаңыздар болады. Бұл платформа 6 түрлі навигация стилменен үйлесетін 7 түрлі шаблонды ұсынады қолданушы үшін. Қолданбаны шынымен де сіздік ететін нәрсе бұл қолданбаның түстері, фоны, суреті, яғни әркім өз қалауы бойынша өзгерте алады осы ортада. Құрылыс редакторы ойластырылған және қарапайым және оларға ұсынатын функциялар мен дизайндер саны өте жоғары болып табылады. Табыстың кепілі олардың ең қызықты қадамы болса болады. Яғни бұл жерде қарапайым қолданушы үшін өте әсерлі болып табылады. Бұл Swiftik 2010 жылы құрылған болатын. Яғни Израильдің Комосы болып осы кезден бастады. Содан бер бүкіл әлем бойынша миллиондан астам қосымшалар жасап, оны қолданысқа енгізді. Қазір кезде дизайн ең үлкен мәселелердің біріне айналып отырған жоқ. Себебі осы ортада көптеген дизайн түрлері бар. Осы қолданбаны құру платформасына ұсынатын компоненттер немесе блоктар әр түрлі және олардың көмегімен сіз адалдық картасы, кездесулерді жоспарлау, электрондық сауда дүкенін жасау сияқты мүмкіндіктерді жүзеге асыруға болады. Және пайдаланушылардың пікірлері, рейтингтерін де осы жерден құруға болады. Әртүрлі іс-шаралардың қолданбасында енгізуге болады. Олардың платформасында салынған қосымшалардың көпшілігі мейрамханаларға, музыкалық топтарға, әртүрлі іс-шараларды өткізетін басқа да ұйымдарға тиесілі болып, солар қолданып жүр. Тағы бір платформаны айта кететін болсақ, GoodBarber деп аталады. Бұл қолданбаны құрастырушы туралы оның атынан бастап бәрі өте керемет болып тұр. Себебі Францияның Корсика аралында орналасқан қолданбаны құру платформасы ең әсерлі шаблондар ұсынды. Яғни осы Франция елінде шығып, содан әрі дамыған болатын. Бұны әр түрлі көріністен басқа құрылысшылар кейбір жетілдірілген мүмкіндіктері әлеуметтік желілерді, чаттарды, геоқоршауларды, тағы да басқа көптеген мүмкіндіктерді іске асыра алады. Оның көмегімен сіз Android қосымшасын
қосымшасына, қосымшасында айына 32 долларға дейін пайда табуға болады екен. Және осы Android және iOS жүйелерін мен бірден байланыс орнатуға болады. Және одан да әрі оның қолданыс аясын кеңейту жоспарда бар. Осы өзіп қосымшаларды жүзеге асыру, оларды қолдану аясын кеңейту алда жоспарланып отыр. Бұл ортада Барбер ортасында әртүрлі шаблон, әдемі шаблондарды таңдап қана емес, және оны одан әрі дамытты, бәсекеге қабілетті етуге болады. Жалпы бұл орта туралы сіз goodbarber.com сайты арқылы қарап, танысып, мүмкіндіктерін қарауға болады. Қосымша хабарламалар, чаттар, тағы басқа мүмкіндіктерді осы қосымша құру кезінде қоса аласыздар. Сонымен қатар бұнда кемшілігі жергілікті интернет дүкендердің компонентінің болмауы. Дегенмен басқа да үшінші тараптық дүкендерді осы жер ортада қосуға мүмкіндігі қарастырылған. Келесі, мобильді қосымшаларды құруға арналған платформа MonoCross деп аталады. Яғни, бұл monocross.net сайтынан сіздер таныса аласыздар. MonoCross тағы бір ашық платформалы, кросс-платформалы, өзі аты айтып отқандай, мобильді орта. Ол C-Sharp, Microsoft.net, Mono фреймворктарын қолданады. Және олар әр түрлі платформаларда, соның ішінде Android смартфондар мен планшеттерінде, iPad-тар мен iPhone-дар, WebKit қолданатын, Windows телефондар, тағы басқа құрылғыларда осы платформа өнімдерін қолдануға болады. Бұл құралдар жиынтығының басты ерекшелігінің бірі, бұл қосымшаларды портативті етуге жеңіл жүзеге асады. Бұл бизнеске әр түрлі платформалардың үнемі өзгеріп отыратын және динамикалық сипатына бейімделуге көмектеседі. Келесі платформаның бірі NativeScript деп аталады. Бұл nativescript.org сайтына танысаңыздар болады ортаменен. Бұл ол платформаның дамытудың ашық құралы болып табылады. Көптеген бәсекелестіктерден айырмашылығы оны пайдалану тегін болып табылады. Кейбір мысалы платформалар, орталар ақылы түрде болса, бұны тегін пайдалана аласыздар. Бұл ортада көптеген кеңейтілген жан жақты қарастырылған мүмкіндіктері бар. Және бұнда жұмыс жасағанда көптеген JavaScript, TypeScript, тағы басқаларды қолдануға болады. Және Android, iOS үшін мобильді қосымшалар жасай аласыздар. NativeScript, Vue.js пен және осылармен интеграцияланған, оның қосымша функционалдығы үшін жүздеген плагиндерді қолдану мүмкіндігі бар. Және бұл арқылы көптеген талап етілетін, көптеген қажеттілігі туындайтын мүмкіндіктерді де қосуға болады, және мәтіндік редактормен қамтамасыз етілген. Мобильді қосымшаларды құруға арналған тағы бір платформа ол Kony платформасы. Kony.com сайтынан таныса аласыздар. IDE менен үйлесімділік тапқан, Kony әзірленушілігі барлық платформалармен жұмыс жасайтын JavaScript қосымшаларын құруға мүмкіндік береді. Бұл құрал сізге аз ақша жұмсауға мәжбүр етеді, және сіз бірнеше қосымшаларды жасағыңыз келсе, жүздеген мыңдаған қолданушыларды қарастыруға болады.
Кони қосымшасының әзірлеу құралы API менеджменті, сөйлесу роботтары, дауысты хабарламалар, тұтынушылар туралы есеп беру, кеңейтілген шындық, анықтамалы қосымшалар, тағы басқа көп деген функцияларды осы ортада қосуға, қарастыруға болады. Құралдың өзін Windows және Mac компьютерлік жүйелерінде орналастыруға болады. Мобильді қосымшалар іске қосуға арналған нақты құрылғыларды алдын ала қарау және тексеру үшін қолдануға болады. Осымен негізгі деп қарастырылған мобильді қосымшаларды құруға арналған орталар, платформаларды айтып өттік. Енді сіздерге үйге тапсырма, бүгінгі сабақта айтылған әрбір орта платформаны сіздер өздерің сайттарына кіріп, қарап, танысып, олардың бір-бірімен кесте сызып, олардың ұқсастығы, айырмашылығы және тиімділігі деген кесте сызып, соны толтырып келіңіздер. Және келесі бақылау сұрақтарына жауап беріңіздер. Мобильді қосымшаларды құруға арналған платформалар. Қандай платформалар бар? Және сіз үшін үздік деп аталатын мобильді қосымша құруға арналған платформаларды атап шығыңыз. Ақылы платформаларға қайсысын жатқызуға болады? Және ақысыз мобильді қосымшаларды құруға арналған платформаларды атаңыз. Осымен біздің дәріс сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.